Қазақстан Республикасының 30 жылдығын, тәуелсіздігінің 30 жылдығына байланысты рахымшылық заңы жобасы дайындалды. Рахымшылық заңы негізі қоғамға қауіпті емес қылмыстар. Оның ішінде жаңағы қылмыс жасаған әлеуметтік қауқарсыз адамдарға соларды босатуға бағытталған. Рахымшылық заң деген ақтау үкімі емес, ақтамайды. Сен кінәлісің жасаған қылмысың үшін, бірақ сені рахымшылық заңменен кешіреді. Рахымшылық заңда нақты көрсетілген қандай адамдарға, қандай сотталған адамдарға қолданылмайды. Мысалы, кәмелетке толмаған адамдарға қатысты жыныстық тиіспеушілік, сексуалдық зорлық, зомбылық жасаған адамдарға, террористік қылмыс, экстремистік қылмыс жасаған адамдарға, Сирияға барып қатысу террористік топтың мүшесіне, терроризмді насихаттау немесе терроризм актісін жасауға жария түрде шақыру, сол сияқты көрсетілген мазмұндағы материалдар тарату, террористік топ құру, басшылық ету, жусан операциясымен келгенде былтыр сотталды осы баптармен. Бұл террористік қылмыстарға жазады қылмыстық кодекстің 13 тарауында. Және экстремистік қылмыстар деген бар. Елді жаңағы арандату, мемлекеттік конституциясын құлату, басқадай бізге жат нәрселер. Бұларға міне мүлдем қолданылмайды рахымшылық заңы. Рахымшылық ешқашан қолданылмайды.